Саламысыздар, Ордалы мекен Орал шахардың тұрғындары. Бүгін күн сәрсенбі. Сәуір айының бірінші жылдызы, яғни өздеріңіз білетіндей бірінші сәуір күлкі күні. Ендеше біздер бағдарламамызды бастаймыз. Сіздермен бірге алдағы уақытта болатын мен Жадыра Жандарбек қызы. Бірінші сәуір ресми емес, бірақ ерекше мереке, халықаралық күлкі күні. Бұл күні достарымен, әртестерімен, жақын туыстарымен әзілдесуге болады. Бұл күлкі күні Франциядан алғаш рет бастау алған екен. Бұл туралы біздердің шығармашылық ұжым алдағы уақытта айтатын болады. Бірінші сәуір күлкі күні. Бұл күнді тойлау Францияда бастау алған деседі. Ежелгі римдіктер де ақпанның 17-сінде ақымақтар мерекесін атап өткен. Шығыс Үндістанда наурыздың 31-інде қалжыңдау салты ежелден етек алған екен. Бірде таңертең Петербор тұрғындары әдетте өрт шыққанда ұрлатын қатты дабылдың дауысынан оянады. Әбігерге түскен халық өрт ошағын көре алмайды. Сөйтсе бұл әзілкештердің ойын екен. Әзілкештердің бұл әрекеті сәуірдің біріне тап келді. Сол кезден бастап бұл ойын халық қолдауына ие болды. Күлкі күннің аталуы мен ерекшелігіне келер болсақ, Франция, Англия, Америкада бұл ақымақтар күні, Испанияда дөкірлер, Үндістанда тоқылдақ, Жапонияда қуыршақтар, Шотландияда тепкі күні деп аталады екен. Бұл күні әркім таныстарының арқасына сездірмей, мені тап деп жазу өлетте, оны сырттай күлкіге айналдырады. Бірақ атаулар әртүрлі болғанмен, бұл күн күлкі күні болып саналған соң, бұл күнгі қалжыңға ешкім де ренжімейді. Бірінші сәуір ресми мереке емес. Бұл күні ешкім демалмайды. Бір-біріне сыйлық ұсынып мерекелік дастархан жайылмайды. Тек ел бір-бірімен қалжыңдасып, көңіл көтеріп, күлкіге қарық болады. Әзіл қалжыңға қашанда теріс қарамайтын қазақ халқы да бұл күнді ескерусіз қалдырмаған. Қыстың қыспағын, ерте көктемнің алай дүлей мінезін қалжыңмен жуып шайғысы келген халық бұл күні бір-бірінің көңілін қалжыңмен көтеруге тырысады екен. Қобыз бағыздан келе жатқан таңға жайып аспап түрі. Қобыз сөзі қобыдан шыққан дыбыс деген мағынаны білдіреді екен. Қазақ халқы үшін қобыз киелі аспап түрі болып келген екен. Қобызды тартқан адам жандардың барлық күш қуатын жақсартады екен. Ал оның үнін тыңдаған адамның ішіндегі жағымсыз жағдайлары сыртқа шығарып, оған үлкен күш қуат берілген екен. Ал бұл туралы біздер келесі бейне сюжеттен толығырақ білетін боламыз. Қобыз тек қана ұлттық музыкалық аспап емес, сонымен бірге тәңірге табынатын ата-бабаларымыздың қасиет тұтқан бір татымы деп болғаны белгілі. Қасиетті зат емес пе? Кез келген үйден табыла бермейтіні де сондықтан шығар. Бүгінде қарағайдың түбінен қайырып алып жасайтын киелі аспапты, қолдан шабатын шеберді табу да қиын шаруа. Бірақ қиындығына қарамастан қазақтың ұлттық аспаптары қобыз, домбыра, шертпе жасап жүрген бақтыгер есімді шеберді атап айтуға болады. Шайтандарды қуатын аспап саналатын қобыз садақ жебесі деп те аталады. Ол жай ғана саз аспап емес, ритуалдық құрал, киелі зат. Ықылас бабамыз қауыштырған Қорқыт баба мұрасы жас ұрпаққа сарқылмас азық. Қорқытада қазақ еліндегі алғашқы бақсы, күй атасы және қобыз аспабын алғаш жасаушы болып та есептеледі. Дәулет Төре атындағы өнер институты болды ғой бір кезде, бөлек университеттен. Сонда алғаш рет шеберхана аштық шағын, сол университеттің өзіне арнап. Сонда сол Алматыға барып, әндағы шеберлерден бір-екі жұмадай үйреніп, қарап, сызбасын сызып келгеннен кейін, сол домбыра жасаудан бастадым. Сол жаңағы бір-екі домбырадан кейін қобыз жасауға тура келді. Сосын оның да жаңағы сызбаларын алып келгенбіз. Соны домбырадан кейін жайлап қобыз жасадым. Қазіргі таңда қобызға деген сұраныс? Негізі қазіргі ол кезде де қазіргі таңда да қобызға деген сұраныс домбыраға қарағанда аздау. Домбыраны тартушылар или болмаса балаларын домбыраға берушілер өте көп. Қобыз негізі домбыраға қарағанда ойнаудың өзі техникасы жаңа күрделілеу, жасау техникасы да күрделілеу. Қорқыт десе қобыз, қобыз десе қорқыт еске түсетіні рас. Негізінен киелі аспапты 8-9 ғасырларда
Қорқыт жасаған деген аңыз бар. Аңызға құлақ түрсе, қорқыт жігіт жасына жеткенде түсіне ақ киімді адам кіріп, о дүниелік болатынын айтып аян береді. Бақиға аттанғысы келмеген қорқыт желмаясына мініп, әлемнің әр түкпірін аралап, ажалдан қашып құтылмақ болыпты. Бірақ қайда барса да ажалмен бетпе-бет жолыға беріпті. Амалы қалмаған қорқыт қобыз шауып, желмаяның терісін шанағына керіп, күңірене кешіртіпті. Қобыздан шыққан киелі үнге айналаның бәрі тынып, күйге елтіпті. Жылан бейнесінде келген ажалдың өзі де киелі сазға елтіп беттей алмаған деседі. Биыл Ұлы Отан соғысының 70 жылдығына орай, ассамблеяның 20 жылдығына байланысты тыл ардагерлер және зейнеткерлер, соның ішінде ару аналар ансамблінің хал жағдайымен сұрасып барып қайтқан болатынбыз. Алдағы уақытта ару аналар ансамбль туралы толық мағлұматты білетін боламыз. Зейнетке шықтық деп үйде отырмай, жүрген жерлерін жырдуманға бөлеген ару аналар ансамблі 6-7 жылдың ішінде біраз игі істердің бастамасы болды. Қолдары босай қалса, бас қосып мәре-сәре болады. Көздің жауын алатын ақ кемешектермен киімдерін арнайы өздері тіктіріпті. Ару аналар ансамблінің ерекшеліктері көп, олардың бастысы көп ұлттан құралуы. Ансамбль құрамында қазақ, орыс, украин, корей, неміс, грек, татар ұлтты әжелеріміз бар. Сондай-ақ барлығы дерлік көп балалы аналар, тыл ардагерлері. Ансамбльдің басты мақсаты өзге ұлттар арасындағы достық, татулық, бірлік, қазақ тілін дәріптеу, әндерімізді насихаттау болып табылады. Биыл бәріміз білетіндей Ұлы Отан соғысына 70 жыл, ассамблеяның 20 жылдығы. Соған орай ару аналар ансамбльде де атқарылып жатырған жұмыстары мен жоспарлары көп. Ансамбльдің құрылуына септігін тигізіп, басын біріктіріп, жетекшілік етіп жүрген зейнеткер, ардақты ана Аяула же, кезінде комсомол мүшесі болып, талай беделді қызметтерді атқарған. Топ мүшесі Клара әжеймен бізде барып тілдескен едік. Ару ана дейтін ол қордың аты көп балалы, көп ұлтты. Менің мақсатым құрғанда осы қорды. Бүтіл ұлттар Қазақстанда тұратын, Оралда тұратын бір-бірімізбен дос болып, бір болу үшін қазір президенттің өздері саясатына сәйкес солай жұмыс істейін деп, көп балалы, көп ұлт деп сондай құрдым. Құрғанда бұлар кілең балалары көп үйде отырған кемпір көбісі. Үйде отырған енді істесе де үлкен жұмыстар істеп, сценада шығып көп концерт айтқан әйелдер емес. Бірақ осы хорға келгеннен бері қазір бәрі де үйренді. Біздер 200-дің үстінде репертуарымызда өлеңдеріміз бар. Мақсатымыз тек хор ансамбль емес, тек қана. Ансамбль тек развлекательный сияқты ансамбль біз. Біздің основной мақсатымыз жастардың арасында жүріп, тәрбие жұмысынан, қазақтың дәстүрін насихаттау. Төл тарихымызды немерелеріне үйретіп, келін тәрбиелеп, бақытқа бөленіп отырған әжелердің ең жас дегені 60 жаста. Өзге ұлттар болғанмен барлығы қазақшаны жақсы меңгерген. Қазақ тілінде ән салғанда жүрегің тебіренеді. Олардың тегі басқа болғанмен теңдігі бір, қаны бөлек болғанмен жаны бір. Мәселен, ансамбль құрамындағы украиндық әжеміз Махрусияның жасы 88-де. Жүріп тұруы өте ширақ. Әсіресе Абайдың көзімнің қарасы әнін шырқағанда бәріміз қайран қалыстық. Жұмыс істеп, ұл-қыз тәрбиелеп, немере бағып, өнерлерімен халықтың ықыласына бөленіп жүрген жаңа заманның әжелері осындай болса керекті. Ендеше ару аналарымызға біз де биік шыңдар мен денсаулық тілейміз. Е, біздің әжелеріміздің дауыстары өте керемет екен. Ал ендігі біздің бейнесюжетіміз ұсақ ақшаларды сақтайтын үй кассасы, яғни копилка туралы болмақ.
Баршамыздың үйімізде ұсақ ақшаларды жинайтын мынадай үй кассалары, яғни жинақ сандықшаларымыз болады. Ал сіз сол жинақ сандықшалардың ақшаны өзіне тарту үшін қандай болу керектігін білесіз бе? Егер сізге аңдар кейпіндегі сандықшалар ұнайтын болса, олардың мынадай таңғажайып әсерін біле жүріңіз. Мысалға, шошқа. Олар үзілмейтін байлықтың символы. Иттер болса, ақшаны сол сандықшада сақтап қана қоймай, ұрығардан сақтауға да септігін тигізеді. Үкі ақылмен байлық шақырушы болса, тиін дер өсімді жылдамдатады, ал кәдімгі мысықтар сіздің салымыңызды молайтып, ақшаңызды еселей түседі. Сондай-ақ үй кассасына ақша молайсын деп жаңғақ, бидай, қызылбұрыш, күріш, көк шай қалташасын, жалбы сияқты дақылдарды салып қою керек екен. Егер де сіздің үй кассаңыз әйнектен жасалған болса, онда көбірек күннің көзіне қойып қойыңыз. Жинақ сандықша ешқашан бос тұрмауы қажет. Оған ақша саларда жақсы оймен салу керек. Қол жеткізе алмай армандап жүрген затыңызды ойлап, немесе ақшам көп болсын, табысым сүйленсін, байлыққа жетелесін, табыс әкелсін деп салу керек. Егер де тісіңіз қақса бауырса, не істеу керек? Бұл туралы алдағы бейнесюжеттен біле аласыздар. Тіс дәрігерінің айтуынша, халқымыздың 3/4 тіс жегісінен ауырса, 73% парадонтоздан зардап шегеді екен. Біздер көбіне тістің қадірін ауырғанда біліп, дәрігер көмегіне жүгініп жатамыз. Тістің бүтіндігін сақтау үлгісін Жапон халқынан үйрену керек екен. Ал тісіңіз ауырып, мазаңыз болмай жүрсе, дәрісіз емделуге көшкен дұрыс. Тісіңіз ауырып, қиналсаңыз, біраз қасық жалбызды бір стақан қайнаған суға тындырыңыз. Осы тұнбамен 20 минут ішінде 5 рет аузыңызды шаю керек. Тұмбаны әсіресе ауыратын тіс орналасқан жақта ұзағырақ ұстауға тырысыңыз. Тек жылы күйінде пайдалану керек екенін есіңізден шығармаңыз. Жарты сағат өтпей тісіңіздің қақсағаны басылады. Халық медицинасында тісті пияздың көмегімен де емдеу тәсілдері бар. Пиязды ұсақтап турап, таза дәкеге ораңыз. Ораманы құлаққа басу керек. Сол жақтағы тісіңіз ауырса, оң құлаққа, ал ауру тіс оң жақта орналасса, сол құлаққа басу керек. Сондай-ақ пиязды қақ ортасынан бөліп, кесілген жерін шынтақтың иілген жағына басуға болады. Бұл жолда сол жақ тісіңіз ауырса оң қолға, оң жақ тісіңіз ауырса сол қолға қою керек. Тістің ауырғанына тұзды су да көмектеседі. Бір шай қасық тұзды жылы суға араластырыңыз. Осындай күйінде ауызды 5-6 рет шайып отыру керек. Бұл тәсілдердің бәрі ауруды тек уақытша ғана тоқтатады. Ең бастысы дәрігерге қаралуға жет екенін естен шығармағаныңыз жөн. Құрметті көрермендер, Қайырлы таң бағдарламасы жалғасады. Қайырлы таң бағдарламасының тұрақты айдарларының бірі пайдалы кеңес айдары. Ал бүгінгі біздер пайдалы кеңес айдарымызда картоптың пайдасы туралы білетін боламыз. Арамызда мен картоп жей алмаймын, немесе маған картоп жеген ұнамайды дейтіндер бар дегенге сену өте қиын. Өйткені картоптан жасалатын кез келген тағам өте дәмді, әрі тез дайындалатын болып келеді. Әсіресе картоптан жасалатын картоп қытырлақтарын тағамдық құндылығының аздығына және зияндылығына қарамастан сүйіп жейтіндердің қатары аз емес. Славян халықтарының екінші нанына айналған бұл ежелгі көкөністі алғаш рет осыдан 12 мың жыл бұрын үнді тайпалары өсірген екен. Есіңізде болса, картоптың шығу тарихын, оның таралуын біз сіздерге бұған дейін де әңгімелеген болатынбыз. Картоптың адам ағзасына тигізер пайдасы мен зияны бүгінгі тақырыптың негізгі арқауы болмақ. Картоптың құрамында С, В1, В2, П дәрумендерінің бай көзі, кальций, темір, магний, натрий және фосфор бар. Ал ең басым бөлігін 75%-ын су құрайды. Картоп ең қолжетімді тауарлардың бірі болып табылады. Оны кез келген уақытта сатып алуға болады. Ешқандай арнайы шаралар керек емес, тек құрғақ жерде сақтау керек. Картоптың құрамында кальций мен калий
біздің ағзамызда ас тұзының зиянды әсерін бейтараптандырады. Өз кезегінде магний жүректі нығайтады. Оның арқасында біз кез келген күйзелістен басын жақсы өткереміз. Әдетте салмақ тастағысы, азғысы келетіндер өзін картоп жеуден шектеп тастайды. Бұл да дұрыс. Картоптың зияндылығы оның құрамында көмірсулар мен жасұнықтың көп болуында. Бұлар өз кезегінде адам ағзасына қанттың мөлшерін көбейтіп жібереді. Дұрысы картоп тағамдарын дұрыс дайындай білуді үйрену керек. Картопты қуырғаннан гөрі қабығымен бірге қайнатып жесеңіз және қуырылған картоптан аулақ болғаныңыз өзіңіз үшін пайдалы болмақ. Үйге қажетті 5 құрылғыны білесіз бе? Ал білмесеңіздер, алдағы бейнесюжеттен бірге тамашалайық. Бар жоғы 5 сат арқылы кеңістікті оңтайлы пайдаланып, үйіңіздің жинақылығын ұйымдастырып, өміріңізді жеңілдетуге болады. Бұл ғажайып 5 сат тәртіп сүйетін әр әйел үшін өте қолайлы болмақ. Сақиналы папкалар, құжаттар мен басқа да қажетті қағаздарды бір жерде сақтауға мүмкіндік береді. Сонымен қатар, журнал қиындыларын сақтауға, журналдан көріп қалған әдемі көйлек, жиһаз, үй түрлері, пайдалы кеңестер, идеялар, тақырыптар және тағы басқа қиындыларды жоғалтып алмас үшін папкаларға реттестіріп қоюға болады. Сондай-ақ талондар мен чектерді сақтауға, оқу жұмыс қағаздарын, ас мәзірлерін сақтауға өте ыңғайлы. Себеттер түсі, пішіні мен көлемі әртүрлі болып келетін себет кез келген қажеттілік үшін пайдаланылады. Оларды оңтайлы қолдануға бірнеше идея. Киім тігу себеті, кітап оқу себеті, ойыншықтар салуға арналған себет, сондай-ақ себет сырт көзге әдемі көрінеді. Тіпті сөрелерде тұрғанның өзінде олар кеңістікті ыбырсытпай, үй жиһазының сүйкімді элементі болып тұрады. Пластикалық контейнерлер, ванна, дәретхана және тағы басқа бөлме заттарын сақтауға қолайлы. Мысалы, кимейтін киімдерді салуға, кір киімдерді салуға, орамал, ванна халатын, су киімдерді салуға, мерекелік әшекелерді салуға болады. Күнделіктер, жоспарлау мен ұйымдастырудың тамаша құралымен қамданыңыз. Оқиғалар мен алда келе жатқан туған күндер, мейрамдарды жасалатын мәзірлерді жазып жүруге өте ыңғайлы. Теледидар не ноутбук блокноты. Сізді қызықтырған ақпарат хабарламаларды тез арада жазып алу үшін оны теледидардың жанында сақтаңыз. Сөрелер, кеңістікті жоспарлау кезінде бұл қабырға жайлы ұмытып кетеміз. Ал оларды дұрыс пайдалану арқылы қаншама орын босатуға болар еді. Сөрелерге кәдесилар мен уақ-түйек бұйымшаларды жинастырып қойыңыз. Осылайша олар үстелде тұрғаннан қауіпсіздікте болады. Марапаттаулар сөресі ұзын жіңішке сөре көп орын алмайды, бірақ марапаттау сыйлықтар мен кітаптар қолөнер бұйымдарыңызға тамаша көрме болар анық. Құрметті көрермендер, көзді ашып жұмғанша бізге берілген аз уақыт өз мәресіне жетті. Ертеңге дейін кездескенше еліміз аман, жұртымыз тыныш болғай ағайын. Ой, женге, құта болу.
жан жүзіңе қараймын да таңғаламын қарындасым пай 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 тағы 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 да шуағына шағыла жүрегімнің қоймайсың ғой сағынбасын ай ай Arman arman tezeli